Алматының батыс аймағында орналасқан апорт молына жету ендігі жерде өте оңай әрі жылдам. Өйткені жаңа жол айрықтарының бір бөлігі қолданысқа беріліп, көлік кептелісі азайды. Еліміздегі ең ірі мол орталық апортта отандық және әлемдік брендтегі тауар сататын 220 дүкен бар. Онда тұрақты түрде акциялар мен жаппай жеңілдіктер болып тұрады. Тақырыпты тілшіміз тарқатсын. Күнделікті күйбең тіршіліктен шаршаған жұрт бір уақыт демалып көңіл көтергісі келетіні белгілі. Енді Алматы халқы қолы қалт ете қалғанда апортқа асығады. Өйткені мұнда келушілерге барлық жағдай жасалып отыр. Яғни бұрынғыдай көлік кептелісінде тұрмайсыз. Жаңа жол айрықтарының бір бөлігі ашылып, апортқа қала ортасынан 15 минутта жетуге болады. Және мұнда көлік тұрағы мәселесі түбегейлі шешілген. Тұрақ толығымен тегін. Бізде автотұрақта такси арналған орындары бар. Және адамдар мобильный приложениемен таксиді шақыртқанда, қай жер лайықты, қай жер дұрыс адамға жерге, сол жерге такси келіп алып кетеді. Және каршерингпен машина жалдап келген адамдар біздің автотұрақта машиналарды қалдыруға болады. Апорт қонақтар үшін тағы бір жағымды жаңалық. Жақында ғана сауда орталығының жанынан ашық аспан астындағы бассейн ашылды. Гавайи Майами Resort and Spa деп аталған бассейнде тек балалар емес, егде жастағы адамдардың да келіп суға түсуіне болады. Тереңдігі 1 метр 80 сантиметр болатын бассейннің суы денсаулыққа өте пайдалы дейді мамандар. Температура воды колеблется. Термалды бассейндегі су жер астынан шығып жатқандықтан өте таза. Судың температурасы 38-ден 45 градусқа дейін. Денсаулыққа пайдасы мол. Қан айналым жүйесін жақсартып, денені қатайтады. Жаңа жылға жақындарыңызға сыйлық алғыңыз келсе, апортта жаппай жеңілдіктер жасалуда. Тек 5000 теңгеден жоғары сауда жасасаңыз болды. Мол апорт тек жергілікті тұрғындар үшін емес, басқа қаладан келетін қонақтарға да жағдай жасап, қала көшелеріне арнайы жол сілтейтін белгілерді орнатты. Жандос Айтбайұлы, Радик Жақыпов, Хабар 24, Алматыдан.